Hello guys, hello everyone. Бүгін біз сіздермен бірге past perfect continuous tense жағын өтетін боламыз. Жалпы давайте расшифровкасын жасайық. Past дегеніміз өткен, perfect аяқталған, continuous белгілі бір уақытта болған созылыңқы іс-әрекет деген мағынаны білдіреді. Continuous ол бізде ing жалғау, біз бұны білеміз, иә. Енді давайте мына жерде презентацияда кішкене түсініксіздеу, иә. Жалпы давайте түсіндіріп көрейік. Өтіп кеткен ұзақ бір іс-әрекеттің басқа өтіп кеткен іс-әрекеттің басталар кезіне дейін қаншалықты ұзақ болғанын көрсетеді, иә? Бұл бізде өткенде басталып, басқа бір өткен сәтке дейінгі жалғасқан әрекет. Түсінікті, осы қысқаша формасы сіздерге түсінікті болады деп ойлаймын. Яғни өткенде басталған, бірақ та басқа бір өткен басталған сәтке дейін жалғасқан әрекет деп қана түсініңіздер. Оның жасауы бізде subject, одан кейін had been және verbқа біз ing жалғаймыз. Енді мысалдарына қараңыздар. The police had been looking for the criminal for 2 years before they caught him. Мына жерде полицейский іздеді преступникті 2 жылдай, олар оны ұстағанша дейін. Яғни мына жерде had been looking ол бізде past perfect continuous. Яғни определенный өткен шақ созылыңқы бір іс-әрекет болғанға дейін. Мысалы before they caught him. Яғни ұстап алғанға дейін. Сонымен қатар past perfect continuous'та бізде маркерный сөздер бар. Каждый грамматикада біз білеміз, бізде маркерный слова бар. Since, before, by, when деген маркерный сөздерді кездестірсеңіздер, демек бұл сөздерде подсказка past perfect continuous'қа. Енді өткенде екінші бір іс-әрекет басталғанша болып өткен созылыңқы өткен шақ. Это одно и то же. When Rosa got home, her hair was still wet because маркерный слово. She had been swimming. Яғни оның шашы су, неге өйткені оған дейін определенный созылыңқы уақытта өткен шақта жүзді. Енді жасау формасына көшейік. Яғни I, you, we, they, he, she, iттің бәріне бізде had been жалғанады. Бұл жерде ешкімді бөлмейді. Had been және verbқа ing жалғаймыз. Бұл бізде болымды түрі. Естественно, сұраулы кезде had алдына кетеді, to be ортасында, одан кейін been verbқа ing. Болымсыз кезінде not жалғанады. Яғни I had not been swimming, I hadn't been writing и дальше кете береді.